акция апталығын ассамблеяда қолдайды. Бүгін көп этносты ақжалуқты аналардан құралған топ науқанға қолдау білдіріп, 100 гүл көшетін отырғызды. Ал қоғамдық келісім мекемесінің қызметкерлері шаһарда шашылған қалдықтардан тазартып тал екті. Сонда я ғасыр жасаған өзбек ұлтының өкілі Улсоной Авалованың үйіне барып, ауласына абаттандыру жұмыстарын жүргізді. Қоғамдық келісім мекемесі Таза Қазақстан науқаны басталғалы бері тазалық жұмыстарына атсалысып келеді. Ал бүгін қала ішіндегі көшелерді жинап, талдарақтар егіп, жасыл аймақтың жайқалуына жұмыс істеуде. Президенттің бастамасымен Таза Қазақстан экологиялық акциясы өтіп жатыр. Сол акция аясында көптеген біздің іс-шаралар өткізілді. Соның барлығында ассамблея жастары, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері жаппай белсене қатысып келе жатыр. Сол іс-шараның бірі бүгінгі өнегелі ұрпақ айдарымен өтіп жатқан акция. Өнегелі ұрпақ апталығында ассамблея жанындағы аналар алқасы студенттермен бірігіп, белсенді ұзақ өмір сүру орталығының алдын безендірді. Өзбек, қазақ, еврей, орыс, түрік, тәжік ұлттарынан құралған аналар мен жастар 6 түрлі гүлден 100-ге жуық көшет отырғызды. Жамбыл облысы ассамблея аналары президентіміздің бастамасы бойынша Таза Қазақстан акциясының аясында белсенді ұзақ өмір сүру орталығының ауласына келіп гүлегіп жатырмыз. Бізге бұл істе өнегелі ұрпақ апталығы болғаннан кейін колледждің студенттері келіп көмектесіп жатыр. 6 түрлі гүлдердің түптерін алып келіп, осында 100 түп гүлді отырғыздық аналармен бірге. Сонымен қатар ассамблея жастары ғасыр құрдасы Улсоной Авалованың үйіне барып, көшет отырғызып, көпті көрген әжейдің көңілін серпілтті. Заманымыз тез болсын, дайын мол қасыр болсын, ұражайларымыз яқшы болса, біз тоқымыз. Әзерке Тазабаева, Шалғас Орынбасар, Ғалымшан Есенбаев, Айқын Ақпарат.